Жемқорлардан тәркіленген 120 миллиард теңге арнай шотта сақтаулы тұр. Қаржы министрінің айтуынша, ол ақша оқу-ағарту министрлігінің арнай тізімін күтіп отыр екен. Яғни, шетелге заңсыз шығарылған қаражат мектептердің құрылысына жұмсалмақ. Қомақты ақшаның бір бөлігі алдымен ескіріп тұрған білім ошақтарын жөндеуге бөлінеді, дейді Ерлан Жұмабаев. Қалған қаржы үш ауысымдағы мектептердің мәселесін шешуге бағытталады. Бүгінгі таңда бұл шотта 120 миллиард теңге бар. Біз оқу-ағарту министрлігінен өтінімдер күтеміз. Жөндеуді қажет ететін мектептерге ақша бөлеміз. Алдымен үш ауысымды мектептер мәселесі шешіледі. Онда оқу бөлмелерін кеңейту жұмыстарын жүргізу қажет. Өтінімдер жинақталғаннан кейін республикалық бюджет комиссиясына шығарамыз. Содан кейін бұл ақшаны өңірлерге жібереміз.